Кеше ғана қашаған кен орнынан 7700 тонна экспортқа шығарылатын мұнайдың бірінші партиясы жөнелтілді. Қашаған тұрақты жұмыс режиміне толық қосылса, жылына 5-6 миллион тонна қара алтын өндіреміз. Ел игілігі үшін жасалған тағы бір шаруа, 25 жылда республика бойынша 10,5 мың шақырым жол жаңартылған, 29 көпір салынған, ең ірісі Павлодар облысында. Ертістің екі жағасын ғана емес, Азия мен Еуропаны жалғаған ол үлкен көпірді таяуда елбасы да көріп бағасын беріп қайтқан. От имени жителей нашей области, от имени коллектива строителей, которые возводили этот мост, вносим предложение дать название этому сооружению, уникальному сооружению, мост 25-летней независимости Республики Казахстан. Просим, утверждаю. Павлодар өңірі 25 жылда тек ғасыр жобасы аталған көпірмен шектелген жоқ. Басқа салада да дамыды, өсті, өркендеді. Толығырақ аймақтағы тілшіміз Ақмарал Есімханов айтсын. Бөркімізді аспанға атып, мақтанбас бұрын 90-шы жылдарда елбасынан өткен қиын қыстау кезеңді еске түсірейік. Күрмеуі қалың мәселелер кеңес дәуірінен қалған мұра іспеттес. Айтпағымыз жұрттың зәресін ұшырған экологиялық жағдай туралы. Кезінде дүркіреп дамыған химиялық зауыт жұмысын тоқтатып, аумағына сынап төгілді. Топырақ құрамында сұйық металдың 900 тоннасы жиналды. Облыста тіпті төтенше жағдай жарияланды. Бұл 90 жылдары жұмыс істеген Павлодар химия зауытының территориясы экологиялық қауіпті өнгендіктен өндірістік қалдықтар дәл осы жерге көмілді. Осы жерде сол сәтте сынаптың көлшіктері пайда болған. Ал мамандарда тіпті мен кейіп тұрғандай қорғаныс костюмдері де болмаған. Ал ауыр метал шелектеп те, күректеп те жиналды. Зиянды металл Ертіс өзеніне құйылса, әлемде бұрын-соңды орын алмаған экологиялық қапат болар еді. Аймақтың білікті эколог мамандары бұған жол бермеді, ал шетелдік экологтар бұған күмәнмен қарады. Білікті мамандар сынаптан арылу технологиясын қолға алды. Бүгін осы тәжірибені өзге мемлекеттерде кәдеге жаратты. Бүгінгі таңда 70-ден астам атмосфералық ауа сынамалары, 100-ден астам жер асты, 24 сынама топырақ алынды. Солардың қорытындылары бойынша енді ешқандай экологиялық апат жоқ деп айтуға тұжырымдай аламыз. Қазіргі таңда бұрынғы химия зауытының жері Павлодар арнайы экономикалық аймағына айналған. Озық технологиялы 5 бірдей кәсіпорын бой көтерді. Бірегей жобаларды жүзеге асыруға 43 миллиард теңгеден астам инвестиция құйылды. 2000-нан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Мұнда шығарылатын күйдірілген мұнай коксы, тұрмыстық химия құралдары мен агроөнеркәсіпке қажет өнімдер ішкі және сыртқы нарықта жоғары сұранысқа ие. Осы күнге дейін 17 миллиардтан астам теңгеге өнім шығарылды, 3 миллиардтан астам теңге салық төленді. Енді жақын арада тағы 6 кәсіпорын іске қосылады. Екібастұз өңірінің халқы 90-шы жылдардағы қиын қыстау заманды иық тірестіріп бірге еңсерді. Индустриялық әлеуеті қарыштаған аймақтың өркендеуіне еңбек ері атағына ие болған Рышат Әмреновтей азаматтар атсалысты. Бүгінде кеншілер әулетінің бірнеше ұрпағы әлемге танымал шығыс кенішінде 130 жылдан астам еңбек етуде. Айта кетейін, екі ұлым, екі қызым, керек десеңіз екі күйеу болам да сол шығыс кенішінде қызмет істейміз. Екібастұз өңірінің электростанциясы отандық энергетика алыбы. Богатыр кенішінен алынатын көмірден өндірілетін энергияны бүгінде алыс жақын шет елдер тұтынады. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңына мұнда ТМД елдерінде теңдесі жоқ бірегей жоба іске қосылмақ. Бұрын осы тектес жобалар тек Еуропа мемлекеттерінде ғана болған. Енді қуатты 500 киловольттық ашық тарату кабелінің көмегімен еліміздегі электр жүйесі тұрақтана түспек. Ол енді ТМД елінде жоқ деп айтуға болады. Бізде бірінші рет, енді біз Қазақстанда бірінші рет. Өте соған біз ризамыз. Екібастұз өңірі әубастан энергетикасы мен көмірмен танылған аймақ еді. Десе де қазіргі таңда бұл түсінік түбегейлі өзгерді. Бүгінгі таңда Екібастұз өңірінде осындай раушан гүлдер өсірілетін алып жылжай кешен іске қосылды. Алдағы уақытта кешеннің аумағы тағы 5 гектарға кеңейтіліп, әсем гүлдердің 8 сұрыбы өсірілмек. Отандық өндіруші импорттық раушандарды ығыстырып, сапалы өнімін Мәскеуге де тасымалдамақ. Кім ойлаған осындай раушан гүлдері өсіріледі деп, осыны раушан гүлдерімізді бүкіл Қазақстанға екібастұз гүлі ретінде
танытуға біз бел будық. Музыкалық мектеп осыдан 5 жыл бұрын ашылған. Мұнда 500-ден астам дарынды ұл қыз білім алады. 14 жасар Анастасия Захарованың домбыраға деген сүйіспеншілігі ерте жастан ояныпты. Жеткенше күйсандықты да қатар меңгерген. Халықаралық байқаулардың лауреаты күйші Динаның жолын қууды мақсат етеді. Ал бұл кадрлар осыдан 16 жыл бұрын түсірілді. Қарашай мен нанға зәру болған көп балалы аналар шеруге шығуға мәжбүр болған. Осы күндер келмеске кетті. Бүгін қаймағы бұзылмаған өлке тұрғындарының жұмысы жемісті, өмірі келісті. Бұл кәсіпорын жас мемлекетімізбен бірге түледі. Қазірде осында шығарылатын ет өнімдері облыстың брендіне айналған. Выпускаем 11 наименований мясных и мясорастительных консервов. Ет өнімдерімен консервілердің 11 түрін шығарамыз. Бұл 100% отандық өнім. Еңбекқор жандардың арқасында еңбегіміздің жемісін көріп отырмыз. Аудан Семей ядерлық полигонының аумағында орналасқан, сондықтан бұл жерге болашағы болыңғыр деген айдар тағылған. Ауылдың бүгінгі келбетін көрсеңіз, бұған сену қиын. Денсаулық сақтау, білім беру салалары мен ауыл шаруашылығы дамыды. Қазіргі таңда ядерлық сынақтардың куәсі болған халық арасында қатерлі ісік аурулары кездеспейді. Ал ана мен бала өлімі тіпті жоқ. Бұрын отделениемізде 15-20 бала жатса, қазір 1-2 бала жатса жақсы. Соның өзі жоқ. Өйткені ол, не деп айта өйткені, алдын ала аурудың алу қазір өте күшейткен деген сөз. Нейрохирургия, кардиология, нефрология, қан тамырлар хирургиясы. Ширек ғасырда Ертіс өңірінің дәрігерлері бұл салалар бойынша өзге елдердің мамандарымен бәсекелес бола білді. Әсіресе ана мен бала денсаулығын сақтау қызметінде жетістік мол. Добрый день, я вас поздравляю. Спасибо. Кого родили? Мамочка родила. Жаңадан ашылған мекемеде ыңғалаған сәби дауысы күнде естіледі. Заманауи перинаталды орталықта озық технологиялардың көмегімен шала туылған балалардың өмірін сақтауға мүмкіндік мол. Заман талаптарына жауап беретін бұл перинаталдық орталық мамыр айында ашылған. Сол сәттен бері бұл жерде 1000-ға жуық нәресте дүние есігін ашты. Дәрігерлердің айтуынша, тәулігіне мұнда 20-ға жуық бала өмірге келеді екен. Қаныш Сәтбаев, Сұлтан Махмұт Турайғыров, Жая Мұса, Машкүл Жүсіп пен Естай Беркімбаев сияқты дара-дарындарды тудырған өлкенің 25 жылда жеткен толағай табыстарының бір парасы бұл. Бағындырар белестеріміз әлі алда. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий. Жеті күн, Павлодар облысы.